Елдегі банктер мен микроқаржы ұйымдарының деңгейі теңестірілуі мүмкін. Осындай ұсыныспен мәжіліс депутаттарының алдына экономика министрі Руслан Дәленов келді. Сөзінше соңғы кездері елді арзан пайызбен несиелендіреміз деп шығынға батыратындар көбейген. Дәленов мұндай пысықайлардың басым бөлігі микроқаржылық ұйымдар екенін айтады. Бүгінгі күні банктік емес секторлар, ұйымдар азаматтарға кредит беруде, бірақ мөлшерлемелер жоғары, айыппұлдар мен комиссиялар да жоғары. Қарыз алушылар кейде сауатсыз болуы мүмкін. Осы аталған ұйымдар осыны пайдалануы мүмкін. 2 сағатқа созылған мәжіліс отырысында қоғамдық кеңес тақырыбы да талқыланды. Ақпарат және қоғамдық даму министрі кеңес мүшелерін билік өкілдерінің есебімен мемлекеттік сатып алуға араласын деп ұсыныс білдірді. Аида Балаеваға қарымта қойылған сұрақтар да аз болған жоқ. Осыған байланысты құрметті Аида ғалымқызы, сымағаннан түсіндіріп беріңізші. Қоғамдық кеңестің құрамына талаптар қоюдың қажеттілігі қандай? Егер қоғамдық кеңестердің құрамын уәкілетті орган ұсынатын болса, онда бұл қоғамдық кеңестер қызметтің тәуелсіздік сияқты қағидатына қайшы болып келмей ме? Бұдан бөлек шенеуніктер елдегі анимациялық фильм мәселесіне де мән берді. Мұсырман Мыңбайдың айтуынша, соңғы 3 жылда Қазақстанда бар жоғы 6 мультфильм түсірілген. Оның да сапасы сын көтермей тұрғанын айтқан депутат ендігі жылы осы олқылықтың орнын толтыру керектігін айтады. Еске салайық, 2021 жылы фильм шығаруға мемлекет бюджетінен 1 миллиард 153 миллион теңге бөлінген. Теледидар мен интернетте көрсетіліп жүрген отандық мультфильмдердің көркемдік деңгейі көңіл көншітпейді. Еліміздің телеарналары көрсететін басқа тілдерден қазақ тіліне аударылған көптеген мультфильмнің сапасы да сын көтермейді. Олардың аудармалары мен дыбысталуы бала санасы мен талғамына сай келе бермейді. Сондай-ақ жауаптылар елдегі азық-түлік бағасының аспандап кеткенін айтып дабыл қағып отыр. Әсіресе тауық жұмыртқасы мен еті әлдеқайда қымбаттап кеткен. Азық-түлік бағасы 10%, тауық өнімдері 20% өскен. Назерке Үкібасова, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.